Қазір WhatsApp-тың осындай керемет функциялары жұмыс жасап тұр. Сонымен жұмыс жасап көрейік сіздермен. Бұл өте ыңғайлы. Бұрын Telegram каналда болатын, көп ата-аналар Telegram каналға кіре бермейді. Барлығы білетін осы WhatsApp-пен жақсы жұмыс жасайды. Сол WhatsApp-та біз видео жібере аламыз және сұрақ жауап жасай аламыз. Оны қалай жасаймыз? Ол үшін мына сообщение жазатын жерде скрипкин суретін басасыз. Мына жерде функциялар бар. Фото және видео жіберіп жүрсіз бұрыннан. Стикер жібересіз. Одан кейін камера қосылды жақында. Камерадан жібересіз. Документ жібересіз. Оны білесіз, документтің үстін басасыз. Кейбір әріптестер оны сосын да біле бермейді, көп үлкен кісілер. Документті басқанда осындай сіздің документіңіз шығып тұрады. Сіздің документіңіз рабочий столда болса, шетіне рабочий столды басыңыз. Сол кезде рабочий столдың үстінде тұрған документтердің бәрі осы жерде тұрады. Сөйтесіз дағы соның несін, мына сол документтің үстін басасыз, мына көп ерекшеленеді, ол мына жерге түседі. Открыть десеңіз, открыть дейсіз дағы, мына жерде ашылады дағы, мына нені басып жіберсеңіз, сіздің документіңіз кетеді. Біз енді жібермей қояйық документті. Келесі, мына документ жібердік, енді контакты. Контакты де дәл сондай, біреудің телефонын алып беру үшін осы контактыны басасыз, сіздің бүкіл контактілеріңіз мына бетке шыға келеді. Сөйтіп осы жердегі контактын біреуін басатын болсаңыз, кез келген контактын біреуін басатын болсаңыз, мысалы птичка ұрасыз, сосын мынау стрелка тұрады жасыл, соны басып жіберсеңіз, сол контакты сол кісіге кететін болады. Ал енді келесі функциясы, бізге жаңадан қосылған функцияның бірі, керемет опрос жасай аласыз. Мына диаграмма сияқты сызығы бар, осы опрос үстін басамыз. Қазір группаға опрос жасап көрейік. Сіз демалысты қалай өткізіп жатсыз дейік. Мұғалімдердің группасы болғандықтан солай қоямыз. Ата-аналар болса, құрметті ата-ана, сіз бүгін жиналысқа келе аласыз ба? Қанша ата-анаңыз жиналысқа келе алады, немесе келе алмайды, оның бәрін біле беруге болады. Кез келген тақырып бойынша сұрақты қоя аласыз. Енді мұғалімдердің группасы болғандықтан мен жазайын, сіздің демалысыңыз қалай өтіп жатыр? Демалысыңыз қалай өтіп жатыр деп сұрақты қойсаңызда, мына жерге стикер қойып қойсаңыз да болады. Мысалы, мен күліп тұрған стикерді қой. Енді бірінші нұсқа жазамыз. Мысалы, керемет. Келесі вопрос жазған кезде мына жерде өшіп кетеді. Жақсы, бірақ жаза бересіз олар. Ол келесі неге түсіп кете береді. Жақсы. Ішім пісіп кетті. Ішім пысып кетті. Демалыс ұзағынан болса екен деп. Онда жазып қояйықшы, қызық болсын. Демалыс ұзағынан болса екен дейді. Дейміз да, осы бір неге жаза беріңіз, осы бір қатарға өзі ашқан кезде ана келесі неге түседі. Енді жіберіп көрейік. Міне, сіздің демалысыңыз қалай өтіп жатыр? Менде түсті. Міне, керемет, жақсы, ішім пісіп кетті. Осыған жауап берген кезде бір нүктені басады, мысалы, показады. Міне, керемет деп мен жазын, маған көрсетіп тұрады. Ішім пісіп кетті десе, міне, мысалы, мынаны жазады. Міне, кез келген жазған кезде қанша адам осыған жауап берген шыға келеді. Бұл керемет емес па? Келесі видео арқылы сіз кейде асығыс болған кезде, немесе бірдеңені түсіндіретін кезде, сабақ түсіндірген кезде қысқаша видео жіберсеңіз де болады екен. Енді мен қыркүйектен бастап әсіресе көп нәрсені түсіндірген кезде камераны қосып жіберсек болады. Камераны аштым. Мысалы, мен мына жерде видеом тұр. Камераны жамау түсіріп қояйық. Мүмкін камераны жақсы болмай тұр ма? Цвет болмай тұр. Телефонда бұл жақсы болады, енді компьютерде. Компьютер мүмкін камерасы жақсы емес шығар. Камераны басамыз да сөйлей береміз. Сәлеметсіздер ме? Түсірді. Камераға мысалы ат қойып қойсаңыз болады мына жерге. Қалайсыздар?
қалайсыздар. Өзіңіздің айтқыңыз келген сөйлемді қоясыздар. Болды. Қоясыздар дейміз. Мен жаздық. Енді мына жерге тағы не бар. Осы жерде функциялардың бәрін баса беріңіз. Мына шетіне апарып қойыңыз, мысалы, қалайсыздар деп әрлеп. Мына жермен жұмыс жасауға болады. Және мына видеоны бет қырқуға болады, ұзартуға болады. Ручкамен таныстырген. Цвет таңдайсыз, және видеоңызға жазған жазуыңызға цвет таңдайсыз. Мына жермен сызуға болады. Келесі функция, жүзіңізді көрсетпей қойсаңыз да болады екен. Шетке апарып қой, қалайсыздар деп. Енді өзің жүзіңізді көрсеткіңіз келмесе, мен сияқты жүзіңіз без макияж болып отса, осылай істеп қойға болады екен, жүзіңіз көрінбейді. Енді жіберіп көрейік. Кетті, қалайсыздар деп. Жүзіңізді көрсетпей қойға да болады екен. Мына кейбір ата-аналар жүзін көрсеткісі келмейді, орамал тағатындар. Осылай жүзін көрсетпей қойса да болады. Мына қалайсыздар деді, олар алады. Енді мен мынаны өшіріп тастай салайын. Бұны өшіру үшін телефонға кіріп өшірген ыңғайлы. Мына видео жақсы болмаса, осы группаның телефонына кіресіз, сол жаққа түседі.